сен өзің сол әселдің орнында болсаң? Өлтіріп қоя жазатын жағдайға да жеткен болатын. Да, ол кісі тұрмыс құрған жоқ осы уақытқа дейін. Құрмайтындар шығар деп жүр. Ол хайп үшін деп ойлады. Ради тебя против всего мира пошел. Я против своих родителей, против всех родственников. Басқа бір жігітке күйге шықсам болатын еді ғой деген сезімдер болады ма? Оның әйелде қырсық, ерке. Ол шет. Оның жасырудың қажет жоқ. Ол шет. Және де адамгершілік ретінде Аманғалиға сол жерімнен көңілім толмады. Егер де ол жоқ болса, мен тіпті кеше тобының кастингінен де өтпейтін едім. Сен екінші әйелсің. Одан кейін сені бәрі ақмақ көрек. Әркім үшін өзінің шындығы бар ғой. Құрметті көрермендер, 7-ші арнада Жұлдыздың жарында Жұлдыз Өмірғали көптен бері күткен сұхбат. Жұлдыз, қош келдің. Қалың қалай? Рахмет. Не жаңалық қазір өзіңнің шығармашылығыңда, өміріңде, немен айналысып жүрсің? Қазіргі таңда біздің жаңа маусым басталды. Таңғы бағдарламаны жүргіземін, таңғы студия атты. Сол жүргізушілік осы жақында ғана бір телехикаядағы басты рөлді сомдап, сол түсіріліміміз аяқталды ол жерде. Енді сол телехикаяға саундтрек жазу үстіндемін. Бұйыртса оған да бейне баян түсіріп, көпшілікке жарық жолтартады деген ойда ма? Жұлдыздың алғашқы қадамы, үлкен өмірге деген қадамы осындай аниматорлардан басталған болатын, және де ең алғашқы табысы да. Жұлдыз, сол кезге бір көз жүгіртсек. Ол 2012 жылғы жылдың аяғы. Менің бір танысым университетте айналысатын аниматор болып, сонымен шақырды. Балалармен ойнаған, маған жақын болғаннан кейін, маған өте оңай болып көрінді. Сол бір айдың көлемінде мен қазір қателеспесем, бір 127 мың теңгеде алдым. Жұлдыз, өзіңнің жеке әндеріңді көп есте бермейміз. Бұған не себеп? Не кедергі? Енді бұған жарым десем болады. Себебі ол өзімнің жеке әндерімді жазуға кішкене қарсылау. Себебі ертең гастрольдық іссапарлармен бір шақырватса, соған қызғаныш сезімім бар. Екеміз бірге айтамыз, қазіргі таңда айқын. Дуэт ретінде. Иә, дуэт ретінде айтамыз. Енді ер адамның айтқанымен істейсің, жүресің. Сен бар ғой таңғы студия, не керек тағы деп. Ал таңғы студия қазір неше жыл болды істеп жатқаныңа? Октябрьде Құдай қаласа бір жыл болады. Айына қанша табасың? Айына 100-120 мың теңге. Сонда бір сөмке қанша болады? 10 мың. Бір сөмке 10 мың теңге, иә. Енді бір керемет не деп ояқта уақытымызды бөліп, таңнан кешке дейін отырамыз деп айтпаймын. Біз сағат сол 8-лерде барсақ, 9-да эфир, 10-ға дейін жүргіземіз. Бір сағат көлемінде, сонан кейін қайтамыз. 2 сағаттың несі, сонда 10 мың теңге болып тұр. Бірақ бұл жерде мен қаражатқа емес, ал неге қараймын? Тәжірибеге. Себебі осы тәжірибенің арқасында мен бір концерт жүргізіп шықтым. Алматы Бала Фест деген концертті жүргізіп шықтым. Болашақта осындай республиканский концерттер жүргізуге ой бар, желание бар. Жұлдыз, өзің айтады екенсің бір сұхбатында, өзіңде бір детский травма болды, психологиялық көмек қажет деп айтқан едің. Енді қазір қалай? Ішкі күйзелісіңді дұрыстадың ба? Енді ішкі күйзеліс дегенде сол, мен 95 жылы дүниеге келдім, 2000 жылға дейін сол мектеп, ауылдық мекендерде көбінесе адамдар ішімдікке құмар болады. Сол себепті әкемнің несін көргеннен кейін, сол шығар маған түрткі болған андай жөнді отбасылық нені көрмедім деп. Соңында немен аяқталды, бәрі сынып, отбасы жан жақта. Біз апа мен атаң қолында, мамам басқа жақта, әкем өмірден озып сөйтіп. Енді мен анам көп таяқ жетті әкемнен.
өлтіріп қоя жазатын жағдайға да жеткен болатын. Бірақ, Құдайға шүкір, анам тірі қазір. Өзінің қазір отбасы бар, жолдасы бар. Есімді жиғалы бері, әке мас келе жатыр дегенде, бізде андай забор болады, темір забор. Тар шабылған кезде, ол белгі болатын бізге. Төсек насына барып тығылыңдар деген. Қорқынышпен өмір сүрдің. Қорқынышпен өмір сүрдік. Мен қазіргі таңда айқын мен кейде қатты ұрысып қалатын, андай бір дауыс көтеріп сөйлейтін кездерінде мен бірден андай сондай ощущение болады. Страх болып кетеді сразу. Бір төсек насына барып тығылып қалғым келетін дейші. Мен ол кезде кішкентай болып, мен анама айтады, мама кетіп қалайықшы, біз пожалуйста кетіп қалайықшы деп. Біздің үйдің жанында темір жол өтеді. Мен есімде ана қараңғы ай жарқырап тұр, біз түнде қашып баратырмыз пападан. Мама бір-екі рет кетуге тырысты, бірақ кете алмады. Не себеп болды? Сүйгеннен шығар. Сүйгеннен шығар. Ал осы балалық шағыңдағы өткен жағдайдыға сен біреуді кінәлайсың ба? Жоқ, ешкімді кінәламаймын. Ол тағдыр. Енді әке-шешеме көп алғыс білдіремін, себебі осылай қып дені сау, аяқ-қолы бар, әдемі деп айтатындай осыны келбетімізге шүкіршілік, рахмет. Енді өткен сөтті әкемді қазір жамандауға да аузым бармайды, себебі әкем ол әкем. Неге көзіңе жас алып жатсын? Әкеңді айтқан кезінде бір өкініш, айтылмай қалған бір әңгіме бар ма, сыр бар ма, жоқ әлде кешірім сұрай алмай қалдың ба әкеңнен? Әкем бізге андай бір жаман ауыз сөз ұрып бізді ондай уақыт болған жоқ. Менің есімде 13 жасыма дейін әкем жанында өстім ғой. Енді менде ешқандай бір өкініш, андай кешірім сұрау емес, менде бір сағыныш сезім. Қазір қандай күйде болады екен, қазір қандай әжімдері қалай болады екен. Тірі болса дейсің. Тірі болса, иә. 11-ші сынып бітірген соң қалаға өзім жалғыз мен келдім. Өзім жалғыз келдім. Бір жыл оқығаннан кейін інім оқуға түсті, оны өзім қарап, өзім жанымда бір времянкада тұрған кезең болды. Сол уақытта кінәлағанда ренжитін. Неге біздің жанымды? Мысалы, менде температура 40 градус, мен жатырмын ана жақта бір парацетамол ішемін. Сол уақытта ренжитін. Ама неге сен менің жанымда емессің? Неге емес? Сен менің тамағымды дайындап, шашымды өріп, бір сондай қарамайсың. Қарамадың деген сияқты. Енді қазір түсінесің әрине, ол кісі уже басқа отбасы, ол жақта оның сөзі өтпеуі мүмкін. Мысалы, мен қызым бар ғой деп айтатындайша. Енді қазір түсінесің. Ашық сөйлестің ба анаңмен? Ашық сөйлескенде әркім үшін өзінің шындығы бар ғой. Осы уақытқа дейін де біз сөйлестік, кездестік. Енді анамның жағдайында түсінуге болады, себебі қанша өмірінде қиындық көрді, қанша әкемнің несінен жылап, түндер өткізген кезеңдер болды. Толықтай кешір алдым деп ойлайсың ба анаңды? Толықтай кешір алдым деп білмеймін, айта алмаймын. Өтірік өзім, өз қазір сіздерге айтсам өтірік айтқандай болатын шығар. Себебі бір түрткі болса, кейде қайталанып не қылады ғой, әңгіме басталып кетсе, мен айтып қалуым мүмкін. Мен айтып қаламын, мама, сіз естідіңіз ғой дегендейші. Қазір қалай әріптестеріңмен, жалпы Баян Мақсатқызымен араласып тұрасың ба? Иә, араласып тұрамын, шақырған жерлерінен қалмайым. Енді барынша жақсы қарым-қатынаста қалуға, сондай қарым-қатынаста нүкте қоюға тырыстық кеші тобынан кеткен уақытта. Мен өзім қаладым, қалайыншы деп сұрадым. Айқын да сұрады сол уақытта, шығармай қойыңыз, қала берсін, істейді, неғымайды, бәріне қатысып жүреді деп, неғылады. Сөйте жоқ болмайды деді, сонымен Бота екеуміз бірге шығып кеттік. Ал кешуде жұмыс істеп жүріп, үй, жоқ әлде, пәтер, көлік алып үлгерген жоқсың ба? Жоқ, ондай алып үлгерген жоқпын. Сен жаңа өзің айтып кеттің, ата әжемнің қолында тәрбиелендім, өстім, қатал кісілер болды дедің. Тұрмысқа шығар алдында сол кісілердің алдынан өттің ба? Басында енді ғана айтқан уақытта, айқын мен өстіп отбасы құрамыз, бірге боламыз деген уақытта атам қатты ренжіген болатын. Жылап ренжіген кез болған. Әркім өз баласына жақсылық тілейді ғой. Ел сияқты, басқа жұрттың қыздар сияқты басы бос, үйленбеген, балалар шағасы жоқ, ақ көйлек киіп ұзатылып сөйтіп шыққан қалады. Сол себепті жылаған шығар.
Үйде келіп құдалық жасады кішігірім. Мында оның мама папамыз келді. Мүмкін заты енем. Сол кісілер келді, менің жағынан туысқандар, оның достары сол ақылдасу шай болды ма, құдалық сол бір-бірлеріне кек кигізу болды. Одан кейін үйге келіп мындай артына алып келген дүниені көріп сөйтіп бек күн қатарынан болды. Кішігірім ғана. Айқынның сұрауымен көпшілік білмей қойса екен, осы тып-тыныш өтіп қана кейін дүркіретіп той жасап беремін деген уәде еткен болатын. Түсінігім бойынша сендер жақ, сен жақ қабылдады. Атаң қабылдады, әжең қабылдады, ата-анаң қабылдады. Ал енді айқынның жағы. Айқынның жағы енді қиындау болды. Біз бардық, бірінші бармай тұрып құдалыққа, бармай тұрып мама-папасына бардық. Сол уақытта енем анамыз сол айтқан болатын, керек емес басқа келін дегенде айтты әңгімесін. Керек емес, бізде бірақ келін бар, сол әсел болды дегенде. Енді бірақ айқын сол кезде айтады ғой, я ради тебя против всего мира пошел, я против своих родителей, против всех родственников. Сен таңдауым сен болдың дегенде сөйтіп айтып жүреді. Енді сол уақытта қарсы шығып, өзіміз енді ол кезде кек сақтап, сіз бүйттіңіз, сіз сөйтіп айттыңыз деп ондай болған емес. Қазіргі таңда сол сый құрметімді аямаймын, көрсем құшақтап, сүйіп, неғып жүремін. И ол кісілер де түсінді. Қазіргі таңда олар тіпті айқын қарсады, егер маған бір сөз келіп қалса. Бірақ қазір ата-енеңмен бәрі жақсы. Бәрі жақсы, шүкір. Мен енді сұрамайын деп едім, бірақ өзің айтып қалдың жаңа, бірінші келін деп айттың, иә, өзің бірінші әйелді. Мен жүрген жерде енді бірінші әйелсіз айту. Енді оны көрермендер сұрап отырған шығар, иә, бірінші жаңағы айқынның жарымен, әселмен қарым-қатынастарың қандай? Және әселдің жағдайы қандай болды? Ол да естіді ғой. Иә, енді ол да естіді. Ол жағын өзі айқын өз қолына алып, өзі жеткізіп, өзі сол прокразводный процесті өзі бастап берген болатын. Әрине, басында енді осы уақытқа интервью айтып келдім ғой, мен басында білген жоқпын. Әйелі бар екен, кейбіреулер сол түсінбей жатады, білмеймін. Неқта кіммен кем клясться, чтобы доказать, что это не. Баста деген, демек сендердің қарым-қатынастарың 2015 жылы октябрь айында басталды. 2016-та оның бейнеклипі шықты февральда. Иә. Туған күніне. Сол уақытта мен октябрьден февральға дейін мен білмей жүрдім. Енді сен өнер ордасында, эстрадада болғаннан кейін, мысалы, сіз қазір егер мүмкін шет жағасын білсеңіз, білесіз бе, білмейсіз бе, мен жайлы. Мен өнер ордасынан андай бір құрбы болып, мен ана подружкам үйіне барам, мына әншінің үйіне подружка болып барам дегенде ондай менде жоқ, болған да жоқ. Менде тік сол кешьюда жүремін ба, үш қыздың ортасында әнімді айтам, қайтам. Әселдің өзі өзімен кездеспін ба? Жоқ, өзімен кездескен жоқпын, кездескім де бір шетінен келмейді. Не деймін? Кездескен уақытта. Енді бір кезде болды, осы фильмде айқын идеясында қалаған екеміз бірге түссін депші. Бірге емес пе, бір сахналас емес, әртүрлі не жерлерде. Ол хайп үшін деп ойлады. Бірақ сол уақытта білмеймін, өздерінің арасында бір ұрыс керіс болды и маған хабарласты. Мәселе, мен түспеймін деп айт анаған, сөйтіп сөйтіп деп подробностын айтпай қой. Әсел күресті ғой. Ну, күресті. Күресті біраз уақыт. Сонымен қазіргі таңда балалар үшін араласады. Екі жақтан да қазір уже тынышталдық. Ешкім ештеңені ешкімге доказывать еткісі келмейді. Енді ол кісі тұрмыс құрған жоқ осы уақытқа дейін. Құрмайтындар шығар деп жүрмін. Білмеймін енді. Неге? Айқын жібермей жатыр ма? Айқын жібермегенде айқын тойыңа ән айтып беремін деп айтқан неге бар? Қалжыны бар. Өзіміз атам деген жоқ па? Өзіміз атам дегенде сөйтіп айтқан қалжыны бар. Енді білмеймін. Ол адамның ішіне кіріп ойындағын білмеймін ғой. Қалай, қашан болатын белгісіз. Жұлдыз енді әйеліміз ғой бәріміз, иә? Сен өзің сол әселдің орнында болсаң, не істер едің? Мен сол әселдің орнында болсам, мен айқынға қазір де айтам, егер сен басқа біреуге ғашық болып қалсаң, егер сен бөлем, сүйем, күйем деп сондай жағдайға жетсең, маған айт деймін де. Екеуміз жай ғана бір жан жарым деген ғана емес, доспыз да ғой деймін де. Күреспейсің ба? Күрескенде мен енді
сүймейтін адамды көрініп тұрады ғой, мысалы, бірінші практикадан көрініп тұр, сүймесе адам бәрібір де кетеді дегенде ше. Егер мен сүймей тұрған уақытта аяғына жығылып, жоқ қал, сен бүйт-сүйт деп айта алмаймын. Әселдің жағдайын жасап тұра ма айқын? Әрине. Қаражат жағына. Әрине жасайды. Қазіргі таңда сол үйі бар ғой. Иә, үй коттеджі бар, квартирасы бар, баласына, қызына қалдырып кеткен мұралары бар. Енді ай сайын да қаражат жағынан көмектесіп тұрады. Ол кісі қазір ештеңкемен айналыспайды сол уақыттан бері. Үйде отырады. Балаларыңнан бөлмейсің ба? Балаларымнан бөлмеймін әрине. Бірінші кезекте енді өзім әкесіз өскеннен кейін әкенің қалай болса да мен ешқандай бір орталарына шектеу қойып, бір барьер болып, жоқ, сен кішкене алыстатып деген ондай жоқ. Ауыз біршілік, бауырмал болып, бір-біріне қазір өсе берсін. Ертең есейгеннен кейін айқын өзім ауызыммен жеткізем, есейгеннен кейін қалай болған, не болған, сол уақытта түсінеді ау деп сөйтіп отыр. Жұлдыз тәте дей ма? Жұлдыз тәте дейді, иә. Мама дей ма? Асыл мама дейді. Асыл мама деп келеді. Бірде мен Айқынның есіме енді түсіп жатыр да, өзі үйленбеген, жаңағы суперстарда бір звезда болып, бір шулаған кездер болып еді ғой. Сол кезде Айқынның есімде бір интервьюда, қашан үйленесің, қандай қыз аласың, қандай әйел аласың дегенде ол былай жауап берген. Мен үйде отыратын, менің жағдайымды істейтін, тамақ пісіретін, шықпайтын, немедийная, в общем, менің жұмысым араласпайтын әйел алам деген. Әсел сондай болды ғой. Әсел сондай болды, иә. Ал сен қазір сондайсың ба? Енді мен 100% сондаймын деп айта алмаймын. Тамақ пісіріп өзің? Тамақ пісіремін уақыты келген кезде. Ол көріп жүрде менің, мысалы, толығымен үйде отырған уақыттағы, мысалы, энергиям қандай болады. Егер мен, мысалы, жұмыста жүріп, киноға түсіп, естіп, интервью беріп, фотосессия жасап, сондай жүрген кезде энергиям қандай болатын. Ол әрине менің екінші осы творческий процесімді түсінеді. Қолдайды. Мысалы, мен айтам, бүгін интервьюға бара жатырым. Алдын ала даже сіз сұраған кезде интервьюға рұқсат бересің деген. Әрине бар, бар. Не артық етпейді дегенде сөйтіп не алады. Жаңа ең осы сұхбатының басында ішімдік, әкем ішімдік ішеді дедің, салынып кетті дедің. Ал Айқында осындай бір Айқын енді іш кеткен, азартының ойындары ойнап кеткен кездер болды ма? Маған Айқындағы ұнайтын мінез, принцип дей ма, андай қылық болсын ба, ол бәрінің шектеуін біледі. Мысалы, ол бүгін ол айтады, менде воскресенье, жоқ, суббота воскресенье ода жұмыс күн, пятница суббота воскресенье, понедельник уже выходной ғой, ұйықтап, демалып алатын уақытта. Понедельникке қарағанда түнде достармен барып караокеға болсын, біз отбасылы болып барып, неғып кейде отыратын кезеңдер болады. Ол ішет, оны жасырудың қажеті жоқ. Ол ішет, бірақ көтер алады. Өз айта ма соны көп жерде? Көп жерде, енді көп жерде ол көрініп тұрады ғой, білмеймін қалай неғысам да. Бірақ айтатын қазіргі шоу-бизнес ішпейді екен. Бұрын шоу-бизнесте бәрі ішіп, гримеркада отыра беретін едік дейді, қазір ешкім ішпейді, ішетін не жоқ та деп шандай, не дейді құдай, чок ететін адам жоқ екен деп. Енді ол іше алса, ішсін адам. Көтере алса. Көтере алса, иә. А біреулер болады, ішіп ап, жаған ұстап, сен уважаешь, не уважаешь деген сондай кезең, ну, ондай ер адамдар да бар. Енді твай-твай айтын ондайдың қатарларында емес. Азартны игры дейміз, құмар ойындарға айтын жоқ. Ол айтады, мен тапқан термен ақшаны мен былай өстіп шетке оңға солға лақтырамайым. Себебі менің 4 бала шағам бар. Оның әке-шешесіне де көмектесуге тырысады. Бірінші әйеліне де көмектеседі, маған да көмектеседі. Қанша кететін қаражатын біліп, ол алдын ала ойластырып қояды. Мен құртсам, ол футболда ғана құртады. 4 жылда бір рет футбол болады ғой. Сол футболда ставка қояды. Ну, ары кетсе бір ойында 10 мың теңге қояды. Жұлдыз, енді сен сұлусың, таланттысың, жассың. Бір кездерде ойланып отырмайсың ба? Мынау Айқынға ренжіп қалған сәттерде, бір депрессияға түскен кезде, осы мен басқа бір жігітке күйеуге шықсам болатын еді ғой деген сезімдер бола ма? Басында осы Санжарға аяғым ауыр кезде ойлайтын, ол кезде ұрысқан да кезеңдер болды, мен кетем деп бір рет жиналған да кезең болды. Сол уақытта әрине ойланғам, ой,
неге солай болып қалды, неге былай болды деп. А қазіргі таңда Айқынның қаншалықты ер адам екенін, қаншалықты сөзіне тұра алатынын, қаншалықты қамқор әке, аяулы осылай алақанында ұстайтын адам, ер адамына болғанына мен шын мәнінде күнделікті ғашық болып жүрем. Ол менен өз іздегенін менен тапты. Мен іздегенімді одан таптым. Мысалы, маған қамқор әкемнің орнын баса алатын қамқор адам керек болды. Менің қорғай алатын, менің жағдайымды жасап бере алатын, менің қазіргі таңда балаларым бар ғой, балаларымның тамағын тауып бере алатын ер адам керек болды деп ойлаймын. Жұлдыз, жаңа өзің айтып қалдың ғой, болары болып, бояуы сіңді деп. Енді екеуіңнің, Айқын екеуіңнің болашаққа деген жоспарларың бар ма? Бар әрине. Олар қандай жоспар? Жоспарымыз осы жылы біз карантинге түсіп қалдық фильміміз, бірақ келесі жылға Құдай қаласа басқа фильм түсіру ойда бар, үй салу ойымызда бар. Қазір қалай ойлайсың, Жұлдыз, Айқынның махаббаты дәл қазір бұрынғыдай ма? Әрине, бұрынғыдай. Өзгерген жоқ па? Өзгерген жоқ. Мүмкін одан ары бір не болып кеткен шығар, бірақ өзгерген жоқ. Жұлдыз, егер де Жұлдызды күйеу қырсық, ерке болса, онда оның әйелі? Онда оның әйелі де қырсық, ерке сондай болып келеді менің ойымша. Айқын қырсық па? Айқын қырсық емес, Айқын ерке кейде. Ерке болады. Менің бір үшінші балам сияқты үлкен. Жұлдыз, енді бізде блиц опрос деген бар. Елдердің сұрақтары. Жұлдыз, актриса тележүргізуші ретінде ұнайды, бірақ әнші ретінде дауысы шамалы сияқты. Жарайды, енді дауысы жоқ дегенде тым айтып дауысым жоқ деп айта алмаймын, себебі бар 100%-ның ішіне мүмкін бір 30-40% бар шығар. Мен өзімді онсыз да қатты сынаймын. Өзімнің дауысымды да қатты сынаймын, бет келбетімді де қатты сынаймын. Егер мен даже минусовканың тональностіне түспей жатсам, мүмкін сол кезде дауысы жоқ, слухы жоқ адам, сондайлардың адамдарының қатарында болар едім. Бірақ та кішкене болса да тембрімнің әдемілігі бар. Айқын Жұлдызды қатты еркелететін сияқты. Атай анасынан көрмеген еркелікті Айқыннан көретін сияқты. Иә, әрине, Айқын қатты еркелетеді. Сол ішінде шығар, жақсы көріп, ол кісіні құрметтеп айтқан сөзін елеместеп жүргенім. Мені былай істесе, мен де ол кісіні барынша көтеріп сөйтіп жүруге тұрсам. Болашақта қызы отбасылы ер азаматты ұнатса, онда Жұлдыз не дер еді? Ол жерде әкесімен сөйлеседі. Құдай қаласа, әкесі. Әрине, ол менің ойымша осындай комментаторлар, пікір қалдырушылар бар болған кезеңде менің қызым міндетті түрде оны оқып өседі. Ертеңгі күні менің басқан мындай шоғымды ол басады деген ойда емеспін. Бәріміз көрдік, естідік. Егізле бізде біраз сынға ұшырадың. Қай жерде сынға ұшырамадым? Менің жанымдағы жұбым әнші болып тұр дейді де менен гөрі. Сол уақытта мен 7 жыл көлемінде сахнада жүріп, мен не тындырып жүрмін деген өзімде ішімде андай сұрақ туындатты, соған жылап. Екеуміздің жұбымыздың арамызда мен көбірек қатыстым, себебі ол кісі Таразда болды. Вокалистерге барамын, дайындаламын, тональды сұраймын. Аманғали жауап берсе жауап береді, жауап бермесе жауап бермейді, сондай нелер болды. Қанша дайындалғанмен бәрі де көзге көрінбеді. Соңында да менің кішкене ренішім болып қалды. Соңында да бір ауыз сөзге ие болған жоқпын. 13 бағдарлама, 12 бағдарламаға қатысып, жанымдағы жұбыма да кішкене көңілім қалай айтсам екен, суып қалды. Ол кісіге мен басынан бері түсіндірген болатынмын. Мен отбасылымын, екі балам бар, кім Айқын, сөз естіп жүресің, ешіне қатысасың, шығып кетіндер деп жүрген кезде мен барынша қатысуға тұрстым. Соңында мен қатыса алмадым, себебі Айқын қайдан рұқсат еткен жоқ. Біз фильмнің тұсаукесері Ақтау ма, Ақтөбе ма, сол қалада болды, сияққа кетіп қалдық. Мен қатысқым келді. Продюсерларға да айттым, мен қатысқым келеді, бірақ жағдайға кіруге тырысыңыздаршы деп. Соңында бір ауыз сөз, менің жұбым Жұлдыз болды деген әңгіме естілген жоқ. Сол кезде түсіндім, бұндай бағдарламаның сол сахнада жүріп, рейтинг жасағанға ғана сенің көрінгенің жақсы деп, жақсы болып тұрады. Егер сен олардың айтқанымен кішкене шетке қарай кетіп қалсаң, сені бір стикеркін бастайды,
Және де адам кершілік ретінде Аманғалиға сол жерінен көңілім толмады. Бәрі-бәрі көз алдымда тұр. Біз кездескен аэропорт. Біз жүрген жерлерде бақыттың әлі іздері тұр. Тез кеттің тұмалы жүректе жанған қуаныш жоқ. Күтімен талды жанар, өзімнен мүлдем хабар жоқ. Оралшы қайтып мәңгі жүректе лаулап жанды. Жылытшы келде айнала көрме ақшауын боп естелікке. Жұлдыз, бүгінгі бүкпесіз әдемі шынайы әңгімеңе рахмет. Құрметті көрермендер, келесі сыр сұхбатта жүздескенше.